Армысыз қадырмен дәлемет қымбатты спорт жанкүйерлері Қазспорт арнасын тікелей эфирінде волейболдан әйелдер командалары арасындағы Қазақстан Республикасының кубогы. Ұжымының тарапында дегенмен өткен ойындағы көрсеткен өнеріне сүйене отырып айқара көздің бүгін өте жақсы ойын көрсететіндігіне сеніміміз мол. Команда сапындағы сербиялық ойыншы, оған қоса София Кирюкова, Ресейдің жоғарғы лигасында ойнап келген ойыншы. Айқара көздің алғашқы құрамы назарларыңызда Мерцалова, Отаева, Алия Баткулдина, Зарина Мубаракзянова, София Кирюкова, Юлия Якимова және Жанель Қоңырова. Және алғашқы шабуыл айқара көз тамаша соққы қазір. Иә. Анастасия Мерцалова. Екінші аймақтан жақсы бір ұмтылыс жасады және алғашқы ұпайды еншілеп үлгерді. Бірден нөл айқара көз алды. Допты ақ жейделі айқара көз ұжымы ойынға қосады. Ал енді Алтай екі командасының алғашқы шабуылын көрейік. Тамаша соққы, бірақ алаңнан тысқары кеткендей көрінген еді. Выводит взять некому. И вот он. Сетбол. Подача на партию. Да, довольно глубоко опустился, но для разбега как раз таки. На эту подачу. Какой перевод шикарный! Да. Алтай 2. Бірінші кезеңнің қызық сәттері назарларыңызда. Партии, но тут ключевое слово «возможно». Пока не констатируем этот факт, не зафиксируем счет на табло. Еще, еще! Есть возможность! Ну, здесь все. В пользу айкара коз закрывается вторая партия 25-22. Дәлі бірінші кезеңдегідей өте тартысты өткен екінші ойын кезеңде аяқталды және айқара көз есепті теңестерді бірде бір 25-23 есебімен бірінші кезеңде. Алтай екі команда жеңіске жеткенде айқара көз бірден есепті теңестіре кетті. 25-22 нәтижесінде есеп бірде бір. Өте талас тартысқа толы ойынға куә болып отырмыз. Осы ойынның екінші кезеңіндегі қызық сәттерді тағы да бір рет шолып өтейік. Как же все закончится у нас? Подача. Прием Хланырова. Ну что ж, все. 2-1 в пользу команды айкара коз в этом матче. Ждем четвертую партию. Екінші кезеңді өз пайдасына шешкен айкара коз үшінші кезеңде де жеңіске жетті. 25-21 осылайша. 2-1 есебімен талғорғандық команда жалпы есепте алда келеді. Қазір ойынның 4-кезеңін күтудеміз және 3-кезеңнің
назарларыңызда. Дегенмен бейне қайталаудың көмегіне жүгінеді. Сіздің назарыңызға да. Ұстылатын ықтимал. Көрейік, төрешілердің шешімі. Кирикованың ұмтылысы еді. Я, ұпай. Алтай екі командасына берілді. Мінекі. Төрт жаймақтан ұйыластырылған шабуыл. Сақтаусыздықтың арғы жағына барып бірақ түскен екен. Кристина Струкова. Топты ойынға қосады, қателесуге болмайды. Кезгілген қателік және қарсылас. Бұл ойында жеңістің тойын тойлап кетеді шабуыл. Тойтарылды және... Мінекі. Я, осылайша бұл ойын өз мәресіне жетті. Қадырменді телекөрермендер. Айқары көз және Алтай екі командаларының арасындағы. Волейболдан Қазақстан Кубогының аясындағы ойын аяқталды. Есеп. Үште бір Айқары көз командасы. Бірінші кезеңде қарсыластарына жол берген бұл ұжым. Қалған үш кезеңді өз пайдасына шешті. 25-23, Алтай 2 жеңсе, Әрмен қарай 25-22, 25-21 және 25-18. Осылайша үште бір есебімен Валерий Шендов бастаған Айқары көз командасы ел кубогының аясындағы алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Бірінші ойында Қуаныш командасына қарсы өткізіп, үштен өлесемен жеңілген еді. Енді мінекі алғашқы жеңіс, алғашқы ұпайлары ел кубогының аясындағы қос командаға да алғысымызды білдіреміз өте. Бір-біріне лайықты қарсыласты. Терезесі тең деңгейде өнер көрсетті. Әрине, бақ шабама, бап шабама дейтінде дүние бар. Бағы да бабы да қатар шапқан Айқары көз ұжымы осы ойында лайықты жеңісіне қол жеткізді және осы ойынның қызықты сәттері сіздің назарларыңызда. Қадырменді телекөрермендер, осымен көрсетілім өз мәресіне жетті. Назарларыңызға рахмет. Сау, сәлеметте болғайсыздар.